Болгария бирлігі Грекиямен шектесетін аумағына 400-ден астам күштік құрылым өкілін жөнелтпек. Олар шекараны күндіз-түні күзетеді. Өйткені жергілікті билік күн жылғаннан кейін мигранттар саны артуы мүмкін деп күдіктеніп отыр. Қажет болған жағдайда шекараға қауіпсіздік күштерінің қосымша 1000 қызметкері тартылуы мүмкін. Айта кеткен жөн, өткен жылы Еуроодақ елдеріне 1 800 000 босқын келген екен. Солардың 30 000-ы Болгарияда тіркеліпті.